Сәлем достар, сіздермен Паримач Қазақстан YouTube каналының жүргізушісі, мен Әлімжан Тасболатұлы және бізде бүгін кереметтей подкаст болады және оның қонақтары Соққы және Гол YouTube арнасының жүргізушілері жаңағы Әлімжан Асқар және де Бек Сұлтан Кеулім қос. Жігіттер қош келдіңдер. Қош көрдік. Иә, қош көрдік. Сендерге қонаққа келу ылғи да біз үшін бақыт. Иә, бізге де сендерге қонаққа баруға иә. Өте қуаныштымыз әрдайым. Екі YouTube арна бір-бірімен достық қарым-қатынасын әрі қарай жалғастырды. Бүгін енді жалпы жігіттер біздің Еврододаға, яғни Еврокубокқа түсетін қазақ футбол клубтары туралы бүгін әңгімелесетін боламыз. Сәттілік тілек қойық бауырларымызға. Футболдың ең қызу шағы мен үшін осы. Себебі үшін менде жанкүйер болып тілеп отырып, соңғы секундтарға дейін көреміз. Еуропа футболын жақсы көреміз, бірақ бәрібір ол бізден алыс нәрсе ғой. Манчестер Сити-ге бір жанкүйер болмай қалсақ, Манчестер Сити АПЛ чемпионы болмай қалады деген әңгіме жоқ та. Негізі мен де футболда сендерді білемін, енді футбол бастап көрген кезде шынымен де жанкүйерлік еткен осы Ақтөбе еді бұрында. Еуропа лигасында, квалификацияда. Кубогында. Иә. Вердермен ойнады, сол Бундеслиганың командалары, Аз Алкмар деген сияқты командалармен ойнаған кезде бәріміз көретін едік қой. Шынымен де ар жақта. Ақтөбенің ойындарын сен көретін едің ба? Намыс додадағыдай бүйтіп полиция етеді қой, намыс додадағыдай ше. Сен көретін едің ғой, мен оқитын едім ғой. Ақтөбе Брейда Блит дегендерді оқып отыратын едің ғой. Нелерге группаларға кіріп, не болып жатыр. Үшінші раундқа өтті, сәл ғана қалды, тағы бір қарсыластан кейін Еуропа лигасында отыратын едік. Бұл жолы. Бұл жолы енді қазір бізде заман дамыған, иә, барып та көре аламыз, немесе теледидардан көреміз. Превью жасайтын бағдарлама істей аламыз. Иә, превью жасайтын бағдарлама жасай аламыз. Жалпы жігіттердің ойына толықтай келсем мен, Еврокубокта жалпы бүкіл Қазақстанды бірге қосады деп ойлаймын. Яғни бұл жерде Қайраттың жанкүйері Ақтөбеге жанкүйер болуы мүмкін, немесе Астанаға жанкүйер мүмкін. Бұл керемет те, яғни бүкіл қазақ клубтарын біз қолдап енді жыл сайын тілейміз. Бірақ шықпағанымызға біраз бір екі жылдай болып қалды. Соңғы қателеспесем шыққаным Қайрат болды, иә? Конференция лигасына, иә. Олай болса, көп созбай, осы матчтарымыз туралы, ойындар туралы әңгімеге көшейік. Есет төлешті қосып алып, қағаздар ойнау жүрген болады. Иә, оны жүргізейік. Олай болса, бірінші ойынымыз Астана Динамо Тбилиси. Грузияның командасы бізге түсу мүмкін қарсыластардың ішінде ең қиыны Динамо Тбилиси болды. Енді Еуропаның УЕФА-ның ережесі бойынша бірінші, екінші раундтарда іріктеудің басында географиялық тұрғыда жақын елдерді бір-біріне түсіруді әдетке айналдырады. Сондықтан бізге жалпы негізі осы посткеңестік елден бір қарсылас түсу ықтималдығы жоғары болды. Бірақ сөздің аузында осы жерде бір тобылдың алға қарай өтіп не қалатын болсақ, біз қаншалықты Финляндияға жақынбыз деймін? Конференциялар лигасында. Жақынырқ? Бірақ мен басқа, Португалия, Испаниямен салыстырғанда. Ол жағына қарағанда. Конференциялық лигасы мен Еуропа лигасында олай саналмай ма? Саналады, бірақ ондай қатты қарамайды, себебі қарсыластар көп, командалар көп. Сол үшін УЕФА чемпиондар лигасында бірінші кезекте соған қарайды географияға. Ал одан бөлек те критерийлер бар, мысалы қысқы мемлекеттер бір-біріне қарсы ойнайды деген сияқты ереже бар. Қысқы мемлекетке Финляндия да, Қазақстан да кіреді. Бірақ қазір жаз, ол жақта мәселе жоқ. Негізі деп жатырмын да. Енді қайтып келейік. Астанаға Динамо Тбилиси түскені бір жағынан бізді уайымдатып тұр. Себебі әлсіздердің ішінде еленбеген командалардың арасында ең қиыны Динамо Тбилиси болды. Тарихы тереңде жатыр. Кезінде КСРО чемпионы болып екі рет атанды. Одан бөлек Грузия чемпионатын 19 мәрте жеңген, титулдарға бай, кубок ұтқан Еурокубокта. Кубок егерлер кубогы деген аталушы еді бұрын. Еуропа лигасы ғой былайша айтқанда қазіргі. Соның чемпионы атанған, сол сияқты мықты команда қазір ең бастысы, енді бұрынғы тарих бәрібір тарих болып қала береді, бірақ ойнайтын футболшылар қазіргі 11 адам ғой. Соның ішінде Грузия ұлттық құрамасының көшбасшылары және Грузия жастар құрамасының 4 ойыншы бар. Ал Грузия жастар құрамасы Еуро 2023-те мықтылардың қатарынан табылып олимпиадаға жолдама алды. Сол құрама туралы айтатын болсақ, жалпы Грузия елінде өтті ғой осы кеше Англия чемпион болған кезде. Төрт емес, қателеспесем 8 ойыншысы бар. Негізгі құрамда. Иә, негізгі құрамда 4 ойыншы, сол U21 дейді ғой, сол жерде жаңа Грузия құрамасына келетін болсақ, ол жерде екі негізгі құрамасы ойыншылары бар. Сол состав туралы айтатын болсақ, жалпы эксперттердің көп ойларына келетін болсақ, бұл жерде фаворитті Динамо деп жатыр. Астана емес. Мен айтқан жоқпын ғой. Мен Астана деп айттым ғой. Ең белгілі эксперт. Ең белгілі, иә. Жоқ, енді жалпы әлемдік эксперттер ол бір бөлек, Бек Сұлтан ол бір бөлек қой. Осы жайында не дейміз? Бұл
Шынымен де солай ма? Олар қағазға қарап отыр ма? Әлде сол баяғы Қазақстан ол где-то далеко. Жалпы Динамо Загреб, келесі раундта біз күтіп тұр деп айтсақ болады. Ол Динамо Загребтің өздері қорқып, бізге осы екі Динамо ойнаса екен деп тілеп жатыр. Тілеп отыр, ондай интервьюлер шықты. Мен ойымша сәл қиналуы мүмкін. Бәрінде дұрыс айтасыздар. Ең қиыны шықты. Жалпы Шығыс Европа, Израиль мемлекеттерімен бірге бір топқа түстік барлығымыз. Сол жерде ең мықтысы сол Динамо Загреб болып тұр. Екінші раундта Динамо Загреб болып тұр. Бұл уже көрдің ба? Динамо Тбилисиден өтіп кеткен ғой. Өтіп кеткен ғой, уже оны уже сенбеймін. Қандай Динамо бар деп отыр ғой. Жалпы екі іріктеуден де жолымыз болмады деген келдіріп отырмын да. Екінші раундта бірден біз Загреб, мысалы басқа да әлсіздеу клубтар болды негізі екінші раундта бізге түсуі мүмкін. Сол үшін де менің ойымша өтетін сияқты Динамо Тбилиси дәл қазіргі Астана. Тамаша бабында келе жатыр. Енді қазір бірінші орында Ордабасы мен екеуі келесі таласып келе жатыр. Бабында құрамасы жалпы жақсы деп ойлаймын. Динамо Тбилисиде өтеді. Иә, екі Динамо. Динамо Загребке бәрібір негізі. Ол Динамо Загребті пока не қалатып осы ойында айтып отырсақ, құрама туралы жалпы трансферлер туралы айтатын болсақ, Астананың. Білеміз, Январовскийді алды. Және де бүгін ақпарат шықты, мен қазір қателеспеу үшін қарап жүрейін. Досмағанбетов бірге алды. Жоқ, екеуі бір позицияда ойнайды. Бір позицияда ойнайды. Бүгін Степан Лончар деген Босния және Герцеговинаның ұлттық құрамында ойнайтын опорникті алыпты Ференцварештан. Бүгін алды, ертең ойнайды. Иә, вот сол туралы айтатын болсақ, жалпы біз білетініміздей Астанада, яғни таза опорник жоқ. Макс Эбонкол более жаңағы созидательный дейді ғой. Аслан Дарабаев та сондай таза жаңағы разрушитель дейді ғой. Ортаны қирататын. Абзалды енді көбінесе қорғаушы ретінде қолданады ғой. Осы Лончар келді. Енді сендерге сұрақ, жалпы мен де мазалайтын ой. Осы қаншалықты дұрыс жалпы біздің қазақ клубтарының политикасы еврокубоктарға арнайы усилиться етеді жазда. Жаңа Бексұлтан айтқандай, бүгін алды, ертең ойнайды. Иә. Ол командаға кіріп үлгере ме? Біздің дәстүр болып қалды ғой. Ол қазақ футболында бұрыннан бар нәрсе, себебі қыстан бастап жазға дейін айлық төлемеу үшін. Бұл бірінші себебі, екінші басты себебі трансфер қазір ашылды ғой. Сен жаздың қыстың ортасында Еуропада барлық жерде маусым қызып жатқан кезде сен ойыншы таба алмайсың. Сондықтан осы екінші агент ретінде иә. Бар, бірақ мықты бізге керек ойыншы табу қиын болады, себебі дәл маусымның ортасында бәрі Турцияда дайындалып жүрген кезде, араб әмірліктерінде дайындалып жүрген кезде Астанаға кел, біз Қазақстан чемпионатында келесі ой мақтаралмен ойнаймыз деген ауысу қиын болады. Осы уақытта қазір бүкіл әлемде, Еуропада трансфер ашық кезінде біз Еурокубокта ойнайын деп жатырмыз, Чемпиондар Лигасы үшін кел. Қазақстан премьер лигасында ойнамақ қойсаң да болады деген сияқты шақыру болады кезінде. Кабананга мысалы тек Чемпиондар Лигасына шығып жүрді да, біз оны көрмейтін едік қой. Патрик Тулу Масида ашыға бастады, Марин Томас та алдында сөйтетін еді. Сондықтан жаңа трансферлер Еурокубок алдында жасалғаны біріншіден үнем, осы жарты жылда сен оған ақша төлемейсің. Екіншіден келген жақсы, бір минус сол сінісіп, жер сініп үлгеруіне қиын болады. Қазақстанның талаптарына сай өнер көрсету бірден оңай емес қой. Бірақ есесіне мына жағынан қарайтын болсақ өте дұрыс шешім. Жарты жыл жаңа өзімді айтып қалдым ғой, соны тағы да үшінші себеп. Жарты жыл бойы көрді, қай позицияға ойыншы керек, қай позицияға дефицит, бәсекелестік аз. Сол керекті позицияға жаңа ойыншы келейін деп жатыр. Ол жалға келейін деп жатыр, қателеспесем, жарты жылға. Жоқ, по-моему, еркін агент ретінде. Мен жалға деп оқыдым, қателеспесем. Жалға жарты жыл ойнап кететін сияқты. Ойыншыға да жақсы деп ойлаймын. Өзім Чемпиондар Лигасында кез келген футболшы жалпы квалификация болса да зор мотивациямен ойнайтын сияқты. Ол жерде ешқандай мәселе жоқ. Кейін барып бастысы осы төрт командаға келетін болсақ, төрт командада да енді жақсы премияларын дайындап жатқан сияқты менің ойымша. Әр ойыншыға бас себеп сол болып тұр. Ең айлықтарын уақытылы беріп отырса төрт командада ше, премияларын да кешіктірмей сөйтіп, келесі раундқа өтсеңдер мынанша ақша береміз деп уәде беріп отқан шығар уже деп үміттенемін. Егер сөйтіп отырса, футболшыларға менің ойымша зор ең бірінші мотивация деп ойлаймын. Әсіресе бізде енді астық білеміз, негізгі құрамның 11 ойыншының 8-і легионер, Астанада болсын, басқа клубтарда болсын. Жалпы легионерлер өте көп. Чемпиондар Лигасында лимит жоқ болғаннан кейін. Сол үшін оларға тек ақша. Ойлап қойған бәрі ақша. Бізде Қазақстан чемпионатында лимит бар, Еурода да лимит жоқ қой. Сондықтан біз легионерлерді қазір толтырып алып, не істейсің, екеуін ойнатпай отырсың. Бірақ енді қазіргі Астанаға қарайтын болсақ, жалпы қазір көп пабликтерде де көптеген прикол дейді ғой, сондайлар жоқ.
Қазақстан ұлттық құрамасы болып келе жатыр дегендей. Көп қой бізде. Ордасымен Астана ғой қазір бізде. Габышев бар, Дарабаев бар, Абат Айымбетов, Елхан Астанов, Варговский алып келді дегендей. Сол сияқты қазір де енді Астананың негізгі 11 ойыншылары ол толықтай легионерлер деп айтқанға мен қатты келісе алмаймын. Бірақ енді 3-4-ау. Иә, 3-4-ау енді ол міндетті түрде Чемпиондар Лигасы матчында көреміз қанша қазақ шығатынын. Иә, ол Қазақстан ұлттық құрамасында көшбасшы ойыншы Астана футбол клубында көшбасшы емес та. Сол жағы. Мүмкін, иә, Астана мысалы жағы. Мүмкін, иә, ол жағы. Мүмкін ол да болуы мүмкін. Саны бойынша қазақтар көп болуы мүмкін, бірақ ауа райын легионерлер жасап жатыр. Бірақ енді легионерлер егер де жақсы болса неге ойнамасқа деген. Жоқ, ешқандай қарсылығым жоқ. Қазір енді легионерлер керек па, керек жоқ па деген тағы қойып тұр. Бірақ енді андай ғой, жаңағы әңгімемізді жауап салсақ, тиынның екі жағы болады дейді ғой. Жаңағы өтек дейік. Біз Чемпиондар Лигасына өтіп отсақ, жаңағы жақындалған лончары болсын, ол барлығы, иә, дұрыс, жаңағы руководствоның кереметтей жұмысы, жаңағы премия беріп жатыр дегендей болады да. Ал өтпей қалдық. Өтпей қалса, чемпиондыққа таласады. Бізге не керегі бар деген сұрақ болады да. Соны өту үшін алып жатыр ғой енді. Бізде ойындар көп қой бәрібір. Еуропа лигасында кемі 2 ойын, сонда 4 ойын қатысады, сосын конференциялар лигасында 2 ойын, 6 ойынға қатысады. Шегірткеден қорқатын егін екпейді деген ақыл бар осы. Енді көрейік енді. Айтатын ағаларымыз аман болсын. Арамыздағы үлкен дейсің. Енді көрейік, біз не болса да енді жанкүйерлік етуді тоқтатпаймыз. Жалпы қандай ойыншылар келсе де, қазақ ойыншы болсын, легионер болсын, бұл жерде енді біздің клубтарымыз ойнап жатыр, Қазақстанның атына ойнап жатқаннан кейін енді бұл жерде не емес. Жалпы Динамо Тбилиси осы соңғы 2 ойынын Грузияның суперкубогында ойнады. Грузияның суперкубогының форматы басқаша, жартылай финалдан тұрады. Динамо Тбилиси чемпион ретінде ойнады, кубок тұтқан жоқ. Бірақ финалда өзіне аттас Динамо командасын қапы қалдырды. Қателеспесем, Батумимен ойнады. 2 ойында да негізгі ойын 1-1 есебімен аяқталды да. Және қосымша экстра тайм бола ма деп үміттенгенім, мен ойыншылар сәлде болсын шаршасын деп, жоқ, бірден пенальти болды. Пенальти сериясында да 2 ойында да жеңіп кетті. Тбилисиде мысалы легионерлер көп пе ол клубта? Бар. 1-2 бірақ, а? Сол 3-4-ау ғой. Үш-төртеу иә, ішінде бар, мен қарағам, бір бразилец бар, қателеспесем, қақпашысы Россиядан. Үздік сұрым ергенде Имран Аулат деген 9 гол соққан, ол да легионер, Нидерланд елінен ойыншысы. Аха, қазір кім қақпаға, Лория қайтып келді ғой, Георгий Лория. Иә, Лория келді. Анартосис командасына қайтып келді. Ал тағы бір легионер Вагнер Гонсальвиш Пюникке жалға ауысып кетті. Жалпы менің ойымша Астана осы Тбилисиде өтсе Динамоны, жалпы 90% жол жүрген сияқты, өйткені ар жақта Загреб болады. Енді ол Загребен өткен жылы Чемпиондар Лигасын ойнаған команда, Челсиде ұтқан команда, мүмкіндік өте аз. Жалпы шыны керек, енді шындыққа тіке қарау керек қой. Жалпы бірінші раундтан өтсе де болды ар жақта, Еуропа Лигасы күтіп тұр сені. Қазір осы раундта өтсе, осы раундты күтсе, еурокубоктық күз 100% болады деген сөз да. Жоқ, оймыз. Конференция лигасы. Жоқ, Еуропа лигасына өтеді. Конференция. Жоқ, конференция лигасына өтеді. Бірінші раундтан ұшып кетсең, конференция лигасы. Бірінші раундтан өтсең деймін. Бірінші раундтан өтіп, екінші раундтан ұшып кетсең, бәрібір топтық кезең емес қой. Бірінші раундтан өтсең, Еуропа лигасының 3-ші раундына түсесің да, 3-ші раундтан сен конференциялар лигасының 4-ші раундына. Жоқ, мен бірінші раундты өтіп қойдық та, екінші раундтан ұшып кеттік. Біз Еуропаның плей-оффына бірден өтеміз, өйткені Еуропада 2 раунд болады екен. Еуропа лигасының 3-ші раундына өтесің. Еуропада 2 раунд. Жоқ, қателеспесем, бұл жерде енді мен жалпы қараған кезде қарадым ғой, жолдарда қалай болады екен, там Динамо Загребтен шығып кетсек дегендей. Мен қателеспесем, біз конференция лигасына барамыз. Иә, бірінші раундтан шығып кетесің. Өйткені не үшін деймін бе? Өйткені Қайрат, есіңізде ме? Бір рет ұтып еді. Кейін бар Еуропа сотта Еуропадан квалификация ойнады. 4-ші раундта ойнады. Сонымен енді жалпы Бексұлтан, сен айтып отырсың, Динамо Тбилисиді сезбей өтіп, Динамо Загребке қарсы. Ну енді өтеміз деп отырсың ғой, иә? Әлімжан, сенің ойың? Мен кез келген ойында қазақстандық командалар өтеді деп айтамын. Есе аға үйретіп қойғанбыз бізге. Өтеді деп айтыңдар деп. Қиын болады, бірақ Динамоның қазіргі жағдайы бір қатты қорқатындай емес. Чемпионатта да Динамо 10 команданың өзінде 4-ші орында келе жатыр. Шамамен айтқанда ортасында десек болады. Ол жақта 19 тур артта қалды, бірақ 44 гол соққан. Яғни 1-ші орында тұр да, гол соққандар саны бойынша. Голдар да өте көп соғады. Сондықтан бір ашық, қызықты ойын болатын шығар. Әдетте 4-2-3-1, 4-3-3,
схемасында ойнайды да 4-1-4-1-ге ауысып кетеді. Астана үш орталық қорғаушымен ойнауы мүмкін Динамоға қарсы. Бұлар ашық ойын ұсынады, сол Имран Аулат деген 9 гол соғып тастаған, содан уайымдау керек. Сосын қазір келген Гаги Маргвелашвили деген футболшы күшейтуге келді ғой оны да. Қарауымыз керек. Қақпаға Лория тұрса қызық болады. Кезінде Қазақстан Грузия ойнаған кезде екі Лория тұрған еді ғой. Біздің қақпашымен аттас Георгий Лория жасы 37 деп ғой, 40-та кеп қалды. Біздің Лориямен жасы да еді ғой сол. Бірақ Еурокубкта бір Динамо Тбилиси адам қорқытатындай нәтижеге жетіп жүрген жоқ соңғы кездері. Сол бұрынғы жетістіктер бар, бірақ оған қарағанда Астана әлдеқайда тәжірибелі. Бізде ойыншылар да тәжірибелі, бізде Марин Томасов бар деген сияқты. Олар көбіне жастарға үміт артады. Сосын қарайықшы кімдерден ұшып кеткен, мысалы Ақтөбеден ұшты ғой, естеріңде болса бізде кім Абат қол соққан. Казаевтың баласы бапкер болған кезде. Кім еді? Иә, Валерийевич Казаев бапкер болған кезде 3-1, 3-0 ұтып тастадық біз Ақтөбеден. Ақтөбеде 3-0 ұттық. Орта есеп 3-1 болды. Бір ойында 3-0 ұттық, бір ойын 1-0 болып бітті. Ұтты ма, ұтты ма, есімде жоқ, сол Ақтөбеге қарсы ойынды. Бізден Ақтөбеден ұштым. Одан кейін сол Динамо Загребпен ойнаған, Динамо Загребтен ұшып кеткен. Осы 2020-2021 жылы Чемпиондар Лигасына соңғы ойнаған кезде конференция лигасына түсіп, Клаксвик командасына, Фарер аралдарының командасына 6-1 ұтылып қалған. Клаксвиктен, Фарерден. Иә, Фарер алдарынан 6-1 ұтылып қалған. Иә, күле бермейік бізде. Өткен маусым, өткен маусымда. Бізде еске түсіретін болсақ, біз ол кезде, иә. Біз ол кезде будучный стан ұтылып жүргенбіз. Иә. Бірақ енді жаңағы қайтадан сол эксперттердің, Бексұлдан емес, эксперттердің ойына келетін болсақ. Онша емес эксперттер. Иә, онша емес эксперттердің ойына келетін болсақ, жалпы Грузия футболы қазір, енді орысша айтқан кезде нападение ғой. Карасхелян жаңа жасап атқан тірліктері, жаңа U21-ді көрсек те, оларда қателеспесем, полуфинал, четверть финалдан ба, ширек финалдан қайтты. Соған қарап, солай айтып отқан сияқты, бірақ енді менің де өз ойым, Астана енді бір қиналып, бір әрең емес, сенімді түрде. Бір енді айтпаймын, 6-0 деп айтпаймын. Эксперт дегенде, сен айтып жатқан эксперттерің, қай жақтың, мысалы, Италияның эксперті дейік, мысалы. Италияның эксперті бір Астанамен Ордабасыны бүйтіп қарап отыр, мына жақта Динамо кеше Батумимен былай ойнаған еді. Ондай емес, Астанадан қарайды. Томас что-то бабында емес деп. Қарайды да, былтыр Раковтан ұтылып қапты Астана. Оның алдында будущийсін ұтылып қапты, биыл да ұшып кететін шығар деген сияқты әңгіме бар. Мүмкін, мүмкін. Сен менен сұра. Мен анау Динамо Тбилисінің матчын жүргізген адаммын ғой. Байқасаңдар, Сетанта Спортс қой, несі спонсорым. Сетанта бізде Грузияның арнасы. Олар өздерінің футболын дамытып жатыр, мынау мысалы стадиондар да Сетанта Спортс атында деген сияқты. Сетанта Спортс стадиум деп аталмайды, бірақ сол компанияның атында. Айтпай ақ қояйын қандай компания екенін. Ақша төлемейді маған. Борис Пайчадзе ғой енді стадионның аты. Сол стадионда былтырғы Еурокубоктағы ойындарын жүргіздік біз. Мына жерде әдейі болып Сетанта Спортс деп жазылып тұрады. Ойына қарасақ, сол Грузияның ойыны ғой, тактика, жылдамдық. Қазақстан ұлттық құрамасы мен Грузия ұлттық құрамасының ойынын еске салатын матч болады. Неден қорқуымыз керек? Грузия не үшін бізді ұтып кете алады деген сияқты. Еурокубок қой енді, кез келген нәтиже тіркелуі мүмкін. Жастардың мотивациясы жоғары болуы мүмкін деген сияқты. Ал егер ойыншыларға қарайтын болсақ, біздің футболшылардың класы және нарықтағы бағасы қымбатырақ. Трансфер бағасында жазып шықтым. Енді ол ешқандай мәселе бермейді шығар, бірақ сонда да салыстыруға. 9 миллион олардың бағасы. 9 құрамы. Команданың құрамы 9 миллион. Біздікі де көп емес, 13 миллион. 4 миллион. Бірақ ойыншы деген сияқты ойлап отырсың ғой, 9 миллион не ол дегендей. Джамал Табидзе, Анзор Миквабишвили 1 миллионнан тұрады. Бізде 13 миллион, Дембо Дарбо 1.8, Максы Бонг 1.2. Бірақ бізде көрінбе, екеуі де легионер, олар екеуі өзінің футболшылары. Енді жалпы ойларыңды толықтап бір не қылсақ, қандай болжам? Астана ойында ма? Иә, бірінші ойында айтайық енді, Астанадағы ойын. Немесе екі ойынмен бір өзіңнің ойың осында бір есеппен өтеді ау дегендей. Бағанағы ойын Астана өтеді. Жалпы өз алаңында, Астана аренада жеңіске жететін сияқты шабуыл шебі жалпы қазір Астанада тамаша. Голдар өте көп, чемпионатта да байқаймыз. Ондай аутсайдер командалар 3-4 гол тығып жібереді, ол үшін сондай мықты-мықты нәтиже көрсетіп жатыр. Ал сол бірінші ойында мәселе шешілетін сияқты менің ойымша. Бірінші ойында. Есеп? 2-0, 3-0 сондай болады.
Мен де сол бірінші ойында 2-де есеп тіркелетін шығар деп ойлап отырмын. Астананың факторы өзіміздің алан. Жасанды стадион, жасанды алаңды айтпай қояйық. Ол иә. Андай екен ғой. Кеше бір әзіл естідім де. Төрешілерден сұрайды екен Еурокубок, ой, төрешілер деп. Бапкерлерден сұрайды екен Еурокубок алдында қалай сіздерге алаң десе жауап бермейді екен де. Матч біткеннен кейін ұтылып қалса жаман нәрсе деп. Ұтып кетсе болады енді бәріміз ойнап жүрміз ғой деген сияқты иә. Астананың Еурокубоктағы тәжірибесі біздің қолдауымыз, ертең стадион тола болады ғой. Оған қоса Астана мынау кубокта Ордабасыға қарсы ойында екінші құрам шығарды. Олар суперкубоктың екі ойынында өте қатты қиналып, негізгі құраммен ойнады. Және біздің қазіргі осы уақытта футболшыларымыздың қызатын шағы ғой, өте ыңғайлы келген уақытта Астана үйде 2-1 ойлап тастап, екінші матчта қатты қиналмай жақсы бір нәтиже тіркейді. Жалпы үнемі біз мақтанатын, бізді плюсқа шығаратын сәт ол жаңағы біз қазір максималды бабындағы чемпионат. Басқа чемпионаттар жалпы аяқталып, демалып, отпустан келіп бірден ойынға көшіп кету керек та. Грузияға қатысты. Грузияға қатысты келмейді. Грузия осыдан бір 5 жыл бұрын олар Еуропаның жүйесіне өткен одан болмады да енді қыс басталып кетеді, ойнай алмай қалады деген сияқты. Қайтадан осы көктем күзге өтіп бізбен бірге ойнады. 19 ойын өткізді. Бізде бар, бірақ мен жаңа айтып отырмын, Тбилисиден өтіп, егер келесі Динамо Загреб кезінде мүмкін сол фактор бір әсер етіп, ал Динамо Загребтің ойыншылары әлі бабын әкелмегенде, олар бір ай демалады, бір ай демалғаннан кейін бірден сборсыз, енді сбор болатын шығар, бірақ бірден жақсы нәтиже көрсетіп кету. Ол туралы енді Астана Құдай қаласа Динамо Тбилисиді өтіп, алдағы подкастта толықтай айтамыз деген ойдамыз. Өйткені болды ғой, енді 2 жыл болды өтпей жүр, бәрі аш мысалы ше. Астана Динамо Тбилиси матчын қорытындылай келетін болсақ, жалпы өзімді айтсам да, бұл жерден көбісі маусымның басында Томасты да көп критикаға алды ғой. Қазір соңғы ойындарда көріп жүрміз, Томас пен Айымбетовтің связкасы жаңа өте жақсы нәтижелерін беріп жүр. Бірақ жоғары деңгейде нәтиже көрсетіп келе жатқан легионерлердің ішінде Томасовқа рахмет айтуымыз керек. Қанша жыл болды мысалы? Өзінің деңгейінен түспейді. Өзінің деңгейінен түсіп. Сол нашар ойнап деген өзі жоғары болып тұр. Рабенің стилі болса да, сол аяғымен болса да. Менің ойымда сол сендермен келсем, бірінші ойын 2-0 болып Астанада бітсе, қонақта қатты бір күш құртпай, бір 1-1 деген есеп болса, бірақ енді жеңгенін қалайсың? Себебі бізде таблица коэффициентов бар ғой. Ол жақта да очко жинала берген сайын біздің де келесі жылға командаларымыздың жоғары немесе жаңа конференция лигасында 2-3 несінен бастауымыз мүмкін дегендей. Тобыл 1-ші раундтан бастайды ғой осы маусымда. Өткен маусымда барлық 3 командамыз бірден 2-ші раундтан бастаған еді. Қазір сол әсер етті. Енді 30-шы орынға түсіп қалған ғой. 27 еді ғой. Сол сияқты әрине жеңе берген қалайсың, бірақ әрі қарай раундқа да өтіп жатсақ та 21-ші орынға көтерілсек, мысалы 2-ші раундтан бастаймыз. 2-ші раундқа шығып алсақ, кейін бір команданы ұтсаң болды, сен Еурокубоктың топтық кезеңіндесің. Бірақ енді сол Астананың Чемпиондар Лигасы кезінде бит үміт болған, қазір сол 20 осы орнын сақтап, бір плюс 26-27-ді шүкір ғой деп тұр ғой. Жалпы ең бастысы, шындап кірсек, Динамо Тбилисимен Динамо Загребті өте алмаймыз ба? Өте аламыз ғой, шында кірсек. Кәдімгідей мақсат қойып, қазір бәрі үйреніп алған ойнауды. Бұрынғыдай емес қой, бәрібір де Қазақстан қазір бюджет аз, салыстырмалы түрде. Айтайық, 5-6 жыл бұрынғымен салыстырғанда. Қазақстан Премьер Лигасының деңгейі кез келген ойыншыдан сұрасаң түсіп кеткен, бұрынғыдай емес мысалы. Мойындау керек қой, оның факторлары бар. Енді бюджет дейін десек те, Шериф те Реал Мадридті группада ұтты ғой. Былай қарап тұрсаң, Бернабеуде. Ұлттық құрамамыз нәтиже беріп жатқаны да ол да әсер етті. Динамо Загреб, Челси ұтты. Бұрынғыдай емес, бәрібір де. Бұл жерде мен айтайын дегенім, Чемпиондар Лигасында ойнаған кезеңнен бүйтіп асып өте алмайтынбыз әлі соңғы бір 5 жыл. Өйткені коэффициенттер 2 жыл бізде провал болды ғой, 1 коэффициент болды 2 жыл. Бәріміз 1-ші раундта ұтып қалған кезде, сол кезде Қызылжар ғана сәл бір жарты балл әкелді, 1-1-250 болып бітті да. Сол ғана сәт бар, ал қалған бәрінде 1-1-250. Бірақ енді бұл ойын енді өз ойын болып, осы маусымнан іс ретінде болмайды деген үміттеміз енді. Себебі осы маусымнан бастап топтық кезеңінен шыға берсе 5 жыл қатарынан шықса мүмкін бұрынғы деңгейге жетуіміз мүмкін. Сонымен енді қорытындылай келетін болсақ, Астана Динамо Тбилиси, Астана өтеді. Ойларың, иә? Осы жерде бір маңызды ақпарат айтып кетейік. Біз анау Грузияда мысалы ше Тбилисидан 3 эксперт жинап алып, Астананы өтеміз деп отырса, немнен оттап отыр дейсің ғой? Сен де қарасаңдаршы кішкентай. Бізде де сол бәрібір жанкүйерлік фактор бар. Мен өзім Астананың матчын көріп футболға ғашық болған адам ғой. Мен ешқашан Астана өтпейді деп айта алмаймын да мысалы. Сен қашан ғашық болғансың өзіңе? Сол таңғалып отырмын да. Кеше ма дейсің ба?
стадионға бірінші рет Астана аренаға барғанмын. Сондықтан Астананың Еурокубокта тарихы бар. Астананың қазір жағдайы тәуір чемпионаттағы. Синик, синик. Ойбай, біз грузиндер не ол? Отып кетеміз деген әңгіме жоқ. Басынан бастап айтып отырып қой, еленбеген командалар ішінде ең қиыны бізге түсті, қайтадан жолымыз болмады деп. Сондай әңгіме болуы мүмкін. Жолымыз болмады емес, біздің коэффициенттеріміз аз, сол үшін бізге қиын қарсыластар түседі деген әңгіме болуы мүмкін. Бірақ Астанаға қатысты айтып айтамаймыз ғой, Астана коэффициенттері тәуір. Сейіні болды Астана, жалғыз команда. Еленген команда болып қатысып, осындай Динамо Тбилисиін алып тұрмыз. Динамо Тбилисиді біз мойындаймыз, сыйлаймыз кезінде мен аталарымыз, әкелеріміз Қайрат Динамо арасындағы матчта Динамо мықты еді. Чемпион болған ғой. Динамо постоянно мықты. Үштікте жүретін еді. Жоқ, жалпы бұл жерде сондықтан бірақ өтеміз деп сенейік. Иә, өтеміз деп сенейік, бірақ ешқандай менсінбеушілік жоқ десін ғой. Сенейік деген еленген деген сөз ба? Иә. Әртүрлі аудармалары бар. Жалпы еленген команда жалғыз сыналып тұр, енді еленбеген командалар өтейік. Кейін қарсыластар түсті. Қортындылайық. Жалпы жаңағы Әлімжан айтқандай толықтай келісемін. Біз не болса да жанкүйер боламыз, өзіміздің командаларымызды, құрамаларымызды қолдаудан ешқашан шаршамаймыз. Және де ешкімде менсінбеушілік, ой, там, таптап өтеміз былай деуге де болмайды. Себебі жаңағы айтып отқандай, неге біз Динамо Загребті өте алмаймыз дейміз, оларды айтып отқанша, неге біз Астананы өте алмаймыз дегендей. Сол үшін жігіттерімізге сенейік, Астанаға барынша сәттілік тілейміз. Енді біз келесі ойынымызға өтейік. Достар, ұлттық құрамамыздың осындай кереметтей спорттық көрсеткішін жеңіп алғың келсе, шарттарымыз әдеттегідей. Каналымызға жазыл, лайк бас және де мейлінше көп комментарий жаз. Бұл сенің осы спорттық көрсеткішін жеңіп алуға деген мүмкіншілігіңді көбейтеді. Сәттілік, достар. Лига конференциясы, бірінші раунд, тобыл және Финляндиялық Хонка матчына тек. Осы туралы не айтамыз? Тобылдың жалпы қазіргі әл-ауқаты қалай? Тобылда не болып жатыр? Чемпионатта бір жартып бір көрсетіп жүрген шамалы. Тобылда не болып жатыр деген сұраққа жауап беретін болсақ, жағдай қатты мәз емес. Не болайын деп жатыр деген сұраққа жауап беретін болсақ, не болайын деп жатыр деген келетін болсақ, Құдай қаласа деп қоюға болады. Жақсы жаңалықтар шығып жатыр жаңа. Тимур Турлов алады дейді. Freedom, иә? Иә, Freedom Finance. Не, спорт директоры ретінде бұрынғы Манчестер Юнайтедте ойнаған Кончельскийді алып келеді дейді. Ол және де көптеген жаңа Турловтан бөлек өзінің инвесторларын тартып, тобылды жаңа жаққа қосынай облысының футболын көтереді деген қауесет сыбыстар жүр. Бірақ енді ол бұл Еврокубок маусымына қаншалықты олар үлгереді деген сұрақ та бар да. Хонканы өтіп алатын шығармыз енді, сөйтіп үлгеріп қалуымыз мүмкін. Ол үлгерген кезде де келесап премия арқасында ма? Жағдайын жасап береді. Кончельскийге келіп, әр футболшыны сөйлесіп, моральны көтеріп, гостиницалары, қонақ үйлері жақсы. Тобыл соңғы ойындарды жақсы ойнап жүр негізі. Өткен соңғы ойындарда төрт ойын Атыраумен болды. Тарихта сендер енді футбол көріп жүрген біраз ойындар ғой. Төрт ойын бір командамен ойнаған көргенсіңдер ма? Қазақстанда әсіресе есімде бір матч болған сияқты. АПЛ-да ғой деп қоямын. Жоқ, Қатарынан болмайды ғой. Қатарынан ойнады ғой олар. Чемпионатта екі ойын, кубокта екі ойын. Сонда Атырау 3-0 ұтты 24-ші маусымда. Одан кейін 3-0 ұтты ғой. Одан кейін тобыл 3-0 ұтты да. Қатар емес қой бірақ. Білемін ғой, сонда сол есіме түскен екен ба? Сосын тобыл 1-0 қылды. 1-0 деп 3 рет ұтты. Сонда лучше победить 3 раза по 1-0, чем 1-0 деген. Солай болды ғой. Мауриньоның айтқан. Тобыл туралы айтатын болсақ, бұл жерде қалай енді? Жаңа Кончельскийс мырза келеді деп жатсың ғой. Ол Қырғызстан ұлттық құрамасының бас бапкері болады деп ақпарат шыққан еді де. Кристинді алып тастады ғой олар. Сөйтіп енді ол ақпарат жоққа шығып тобыл деп жатыр да, соған қарағанда сенуге болатын сияқты. Шынында сол Қырғызстанға жоқ деп жауап беріп, мынау тобылды алып көтерейін деп жатқан шығар. Бірақ оның андай функционер ретінде жұмысын көрген жоқсыз. Білмейміз енді. Кезінде футболист болды, Манчестерде ойнады дейді, бірақ Англия көрген ғой. Жарайды, ол басты әңгіме тобыл мен Хонка арасындағы матч. Қазір бар мен базар дейміз. Тобыл 6-шы орында келе жатыр. Хонканың да Финляндия чемпионатында жағдай ондай қатты мәз емес. Олар енді былтыр 3-шы орын алды ғой. Сөйтіп 3-шы орын алып конференция лигасына жолдама алды. Ешқашан чемпион болмаған команда. Ары кетсе күміс жүлдегер атанған. Биыл Финляндия таблицасында 5-ші орында келе жатыр. Жалпы кіріспе әңгімелер ғой. Құрамында? Ойын құрамында Еременко бар. Таныс Еременко бар. Не үшін атақты? Себебі оның әкесі Алексей Еременко кезінде Шахтерді баптаған. Роман Еременконың өзі де Шахтерге ойыншы болып келуге жақын тұрған кезде басы дауға қалды да. Сендер ондай ешқашан жасамаңдар. Еременко сөйтіп футболдан кетуге тиіс болды. Бірақ
futboldan кетти да Ростовка кайтып оралды. Бахтияр Зайнович экеби. Сол кезде Сергей Симак баптаган Ростов негизи. Тура тур Сергей Симак Ростовту баптаган Карпин. Ой, Карпин, Карпин, Валерий Карпин. Баптаган жалпы классы бар оюнчу. Казыр ал 40-та да доп берип койсоңчу. Бир орунда туруп, ит баарын. Я, ортаның қаш шебері дейді ғой. Жаңа қатты ол жерде скорость та керек емес. Сендер айтып отырсыңдар ғой, жаңа мен айтып отырмын ғой. Сендер айтып отырсыңдар, мен айтып отырмын деп ма? Мен айтып отырмын ғой, жаңа Динамо Тбилисинің матчын жүргізген адамнан сұраңдар деп. Енді мына Финляндия чемпионатының матчын жүргізбеген адам екен. Кім көреді? Бірақ оқыдым. Хонка деген не ол деп. Анау мағынасы қайын дегенді білдіреді деген. Қайын ағаштар екен ғой несі. Лақабаты. Сол Хонкада Реалмен как раз көшбасшы екен. Иә. Нешеде ол? 40-қа келіп қалды. 36 қателеспесем. 36. 36 қателеспесем. Енді осы алдымызда тобылмен Финляндия ойыны бар. Сосын білеміз. Финляндияның азаматы емес пе? Иә, иә, иә. Финляндия азаматы. Сол жақта. Фин, иә. Туған ба? Финдік қой. Ұлттық құрамамыздың ойыны бар финдермен. Бұл жерде енді білмеймін енді өз ойым. Біздің жаңағыдағыдай әңгіме ғой. Менсінбеушілік емес, бірақ Қазақстанның чемпионаты Фин чемпионатынан мықтырақ сияқты. Кейбір ойыншылары енді біздің ұлттық құрамадан жақсырақ шығар. Пукки сияқты, Похьян Павловар сияқты, Градецкий бар. Бірақ былай алып қарасақ, олар көбінесе жаңағы хиттің арқасында жүр. Бала кезінен кетіп қалуға тырысады шетелге, өз чемпионатында қалмауға дегендей. Енді менің ойым тобыл бұл жерде де Астана сияқты бір 2-0 ұтып, ар жақта 1-1 ойнап 3-1 деп шығады емес, бір доба айырмасымен шығады деген енді ойдамын. Жалпы сендердің ойларың бұл жайында? Сенеміз дейміз ғой енді. Бұған да сенеміз, барлығына сенеміз деш. Жеңіске сенеміз. Қиын ойын болады, бірақ тобыл өте қиындау, сондай ауырлау екі ойын. Тобыл енді былай білеміз ойын, бұрыннан бері автобус ғой сол. Қорғанысқа жатып, сол 1-0 ғой есеп. Ең сүйікті есебі 1-0 жеңіп, мүмкін қонақта бір ойында бір гол соғып, бірінші гол соғып алып, артта бүйтіп жатып. Ойын команда сияқты енді бастысып жүрді алғашқы гол соғу тобылға бірінші ойында сол кезде бәрі жеңіл өтетін сияқты өйткені білеміз сол бес қорғаушы артта бәрі жатып компактта салыстыруға қиын болып тұр Хуанканың ойын көрмегеннен кейін бір эксперт болды эксперт Бексұлтан ол составында да Еременкеден басқа қатты нелер жоқ танитын адамдар ұлттық құрамамен де салыстырмаймыз ғой жаңағы сен айтып жатқан ойыншылардың барлығын мысалы ол топ бес Хуанкаға дым қатысы жоқ қой былайша айтқанда оған қоса мысалы Глен Камара деген бір Финляндия ұлттық құрамасында ойнайды рейнджерстің ойыншысы қара нәсілді жігіт қой мысалы Финляндияда тумаған ғой енді таза фин ғой Финляндия деген кезде Глен Камара елестемейді да енді адамға бірақ тобылдың анау Женес деген сияқты командалардың Рагнар Роберт. Рагнар, білмеймін, бұл жерде мен тобылдан өз басым Чесноков пен Оразға көп үміт артам. Жігіттер, жалпы Оразды білеміз. Ол тұрған көп қаш. Серікжан енді менің ойымша енді ешқандай мүмкін көріп жатар, ешқандай не емес. Старая гвардия дейді ғой. Вот сол жақтың ойыншысы сияқты да. Ескі Қазақстан ұлттық құрамасының ойыншысы дейсің ғой. Иә, бар андай. Енді мен өз ойым мүмкін Чесноковға айтып отырсың. Иә, біреу келіспейтін шығар, біреу келісетін шығар дегендей. Бірақ Оразовтың ұлттық құрамаға келген кезде біз білеміз қалай жанын беріп ойнайтынын. Иә. Тобылда ойыны мүлдем бөлек. Көбінесе Еурокубокта беріп қалған жар енді жаңа. Сол сияқты сол үміт қой. Неге Оразов пен Чесноков? Чесноков неге десеңіз, ұлттық құраманың расширенный составқа жаңа бір елінде деген. Қазір ұлттық құраманың негізгі ойыншысы Шахтердің ойыншысы мысалы ше. Енді ол да Чесноков сияқты ойыншыларға мотивация беріп жатқан жоқ. Мен тобылдан тұрып ертең ұлттық құраманың тізгінін алам. Сол сияқты тобылдан енді бір жеке мастерство арқылы бірдеңке өтпесек бұл жерде Хуанка деген ең әлсіз қарсылас қой бізге түскен бірақ енді бүкіл қарсыластардың ішінде ең әлсізі білмейсің ғой ойынын көрмегеннен кейін бірақ кез келген Қазақстанға түскен командаларды айтып отыр ғой ой тобыл деген не болды деп жатқан шығар оларды Денис Пиник Желинадан ұтылып қалды чемпион болып чемпиондар лигасынан бірінші раундтан кейін үшінші раундтан масқара ұрылды ойын көрмеген былтырғы анау кім Тепсей Асхат деген ойын сол конференция лигасында ол зор ойын болды ғой бірақ тобылдың Бірақ чемпиондар лигасында бірінші раундтан ұшып кетті де, екінші раундта конференцияда ұтты. Екінші раундта конференцияда ұтты сол кезде, бірақ үшінші раундтан ұшып кетті ғой. Бізде бір енді жылда бір Қызылжар сияқты, сол Шахтер сияқты бір ашылып
кететін командалар бар ғой тобылда. Я жігіттер, әңгімемізді арғай жалғастырсақ, енді жаңа айтып отық қой, жалпы қазақ клубтарына сай, еврокубтарда бізде трансферлер болады. Еврокубке қарсаңда тобылда керісінше. Әзірге ешкімді алған жоқ. Керші кетуі мүмкін деп жатыр. Кетуі мүмкін деп жатыр. Маришкин кетеді деп жатыр жаңағы. Бірақ ол ұзағынан созылған әңгіме отыр. Бірақ Астанаға ауысатын болса, тобылдан Астанаға ауысады, Астананың күшейтеді дейсіз. Астананың күшейтеді, ол да бар. Жалпы бұны да аяқтайық, бұл жерде бір толықтай бүйтіп айтайын десек те, Хонконың ойынын көрмегеміз, тобылдың жағдайын білеміз дегендей. Бірақ жаңағы жігіттер айтып отырғандай, мен де келісемін, сенеміз, өте аламыз деген ойдамыз. Себебі бұл қазақ клубы енді тобылда жайдан жай былтыр енді чемпионатта үшінші орын алған жоқ қой. Ойларың? Счет? Есеп? Өту керек. Есеп? Болжам ғой енді. Бірінші ойында бір гол аз болады шығар. Бірден өл деген сияқты, екіден өл. Бірақ түбі тобыл өтеді Хонкан. Хонка айтып тұр ма, ең әлсіз команда біздегі. Оңқа шоңқасын шығарып тастау керек Хонка. Мен ойымша... Сосын андай екен да, Хонка бір Ганадан көп футболшылар так біледі. Қазір 4 ойыншы бар құрамда. Мен енді ойын емес, бірақ несін қарап шықтым ғой құрамға. Соның бір нелері бар олардың. Бұрында мен анау Хик пен Купсты зерттеген кезде, бізге қарсылас болған кезде, сол кезде байқағам. Каналы футболшылар көп екенін. Бір агенттер бар деші, Финляндия қалды. Агент па, бір программа бар. Кстати, бізге кімде сөйтіп келген жоқ па, я? Патрик Тулмаси да солай. Через Финляндию, через Латвию, бүйтіп Қазақстанға келген. Сол бір программалар бар, біріккен нелер бар, байланыстар бар. Сол ганалық футболшыларына қорғауға болады, бірақ сөздің ашығы Қазақстан атынан Еурокубыққа қатысып отырып, Хонкадан қорқып отырсақ, не ол енді? Келісем. Әрбір қарсыласты, біз енді қарсыласты сыйлауымыз керек деп жаңа әңгіме айтып отырмыз ғой, енді ол Динамо мақұл да. Енді Хонкаға келген кезде біз сыйлауымыз керек, өтеміз деп айтайықшы, бір марқайып, проблема жоқ. Сөйтейік. Хонка. Хонкадан. Хонкайтамыз деп тұрып шығар. Тобыл. Тобыл, Хонка. Сценарий сол бірінші гол соққан команда өтетін сияқты. Тобыл 100% деп айта алмайсың ба? Айтамаймын. Сен айтамасаң қиын болады ол. Мынау жігіт бәрін. Астана 100% деп отырмын ғой. Бірақ енді 100% деп отыр бірақ. Мен бұл жерде жаңағыдай Әлімжанмен қосыламын. Тобыл өтеді деген сенімдемін, бірақ енді ары қарай тобылды екінші клубта Базель күтіп тұр. Ол енді өте қауіпті қарсылас. Ол туралы енді тобыл өтіп жатса ары қарай тағы да подкаст болса сол жерде айтамыз. Қортындылайық бұл ойынды. Үшінші ойынға келейік. Базель үшін негізі білемін екен тобыл мен ойнайын деп жатқан. Білетін шығар. Кеше ғана конференциялар лигасының жартылай финалында ойнап, қазір Қостанайға барады, болмаса тобыл өтсе. Хельсинкиге барады. Шыны керек осы топтық кезеңге ең басты үміт Астана болып тұр ғой. Иә, ары қарай жалғастырайық. Енді біздің үшінші клубымыз бар, үшінші командамыз. Жалпы Еуропа конференциясының екінші іріктеу кезеңінен бастайды. Ол Ақтөбе. Ақтөбе, иә. Оның қарсыластары Торпедо Кутаиси немесе грузиялықтар Торпедо Кутаиси немесе Босния Герцеговиналық Сараеваның отқан командасымен кездесеміз. Сараева шығар деп ойлайсың ба? Шығар деп ойлаймын. Сараева шығар. Сараеваның өткен маусымда да осы босниялық командадан ұшып кеттік қой бізде. Тағы да қатты оңай деуге де болмайды. Былай жол болып кетті о деп қатты қуануға да болмайды. Екеуі де мықты құрамалар. Енді салыстырмалы түрде жаңағы Базельмен салыстырғанда деген кезде салыстырсақ әрине ойнауға болатын командалар, мүмкіндік бар. Мысалы, енді шыны керек, осы конференция лигасындағы үш команда топтық кезеңге дейін барады дегенге сәл сену қиын болып тұр. Өйткені мысалы 7-ші топқа түскен, ол жерде Арис, Маккаби, Тель-Авив, ЦСКА, София, АЕК деген сияқты мықты командалар бар екен де, оның бәрін енді шыны дәрелес болуымыз керек. Бұл жерде бұл командалардың басты мақсаты бірінші әрине біздің Қазақстан лигасына, КПЛ-ға ұпай әкелу, коэффициенттер әкелу, екінші қалталардың жалпы кеңейту енді. Ақша мәселесі өткен маусымда естеріңізде болса осы, иә, Қызылжары бір раунд бір қарсыласты өтіп еді, өзінің жарты бюджетін шығарып алды мысалы. 500 миллиондай шамамен сол екі ойын арқасында жарты бюджет жаман емес қой, байлап тұрсаң. Тоже сондай мүмкіндік болып тұр екі командада. Ақтөбе мен ойымша осы салыстырмалы түрде бірден енді екінші раундқа түсіп тұр, тобыл жаңа бірінші раундқа, екінші раундтан үшінші раундқа мүмкіндігі жоғарылау салыстырмалы түрде деп тұрмын. Ол оймен мен де келісемін. Басқа командалар қандай?
соңғы рет 2016-2017 жылы ойнады Ақтөбе Еурокубокта. МТК Будапешт командасына қарсы ойнап, Ақтөбе жағдай енді қиын болып жатқан кездері ғой. Ұшып кеттік МТК-дан. Араға міне 5 жылдай уақыт салып, Қазақстан футбол отанына Еурокубок оралып жатыр. Сен бұл жерде білеміз, Қобланды Батырдың жаңа реконструкциясы бітті. Ақтөбеліктер өз алаңында ойнайды жаңағы. Мектептің алаңында емес. Реконструкция ма? Шын, шөптің өскен. Ремонт жұмыстары жүрді ғой енді жаңа. Солай айтылды ғой. Трибуналар ауыстырылды деді жаңа. Скамейкалар дегендей. Торпедо Кутаиси болсын, Сарайбо болсын да енді Ақтөбе қазіргі құрамы жақсы. Бір жарақат болып қалды негізгі ойыншылар не болмаса. Видемон келді мысалға. Анау қателеспесе Мон қапталдағы қорғаушысы жарақат алып қалды. Печенович па деген. Сол болмаса, бұл құрамына қарасаң мықты. Бізде былтырғы вице-чемпион, чемпион атанайын деп қалған. Максим Самородов бар, ұлттық құрамадан Арман Кеңесов бар дегендей, Элдер Сантана бар дегендей. Бұл жерде енді жаңағы Бексұлтан айтқанымен келсем, 3-ші раундқа, яғни өтуге бұл жерде осы Ақтөбенің мүмкіншілігі көп сияқты. Бірақ 3-ші раундта жаңағы сен айтқан клубтардың ішінде білмеймін мен. Болгариялық ЦСКА, София. Сен 3-ші раундтағы қарсыластар ма сен айтқан? Жоқ, мүмкін бір топтағы қарсыластар. Солар мүмкін солармен түсіп қалуы мүмкін. Шығыс Еуропадағы бір топқа бөліп қойған ғой, 7-ші топта. Солардың біреуі түсуі мүмкін. Жеңсе, келесі раундта өтсе деген. Солардың арасында жаңа жеребе рәсімі бола ма? Мысалы, Астана конференциялар лигасына түсіп, Купспен ойнағанда ұтса, Унион Берлинге қарсы ойнайтын еді. Бізде чемпиондардың жолы деген бар ғой. Астана УЕФА Чемпиондар Лигасына түсіп кетсе, ары қарай оңай бола береді. Еуропа Лигасында да өтсе, конференция лигасына да өтсе, қайратсыз шығып кетеді бит-бит. Астана Чемпиондар Лигасына ұшып кетсе, сол өз сияқты бірінші раундтан ұшып кеткен командалармен ойнайды. Екінші раундтан ұшып кеткен командалармен сондай. Қазір де белгілі негізі Астананың қарсыласы. Ұшып кетсе кімге қарсы ойнайтыны, кім? Енді бірінші раундта ұшпайық деп қояйықшы әшейін. Қазір есіме түспейді шығар. Ұшпайтын шығар. Исландия ма сондай бір конференция лигасына ғой ол иә. Бұл иә бірінші Динамодан шығып кетсе иә. Сан Марино олар бірден чемпиондар лигасына емес, олар предварительный раундтан ұшып кеткендер сол конференция лигасына түскен ғой. Олар да жалғастырады өздерінің конференция лигасының чемпиондар жолы бар. Иә, ал мына жақта қиын да. Сол айтпағым Купсты ұтсақ, Унион Берлинмен ойнайды ғой Астана. Сол сияқты Астон Вилламен ойнап қалуы мүмкін деген сияқты. Мынау Ювентуспен ойнап қалуы мүмкін деп айтып жүрген едім, бірақ Ювентус Фиорентина оның орнын басты. Бірақ енді Астон Вилла сияқты клуб Қазақстанға келсе де, ол да біздің бір топтық кезеңге өтпей ақ қойсыншы мақұл. Астон Вилла қазақ жанкүйерлері үшін бір кереметтей той сияқты. Иә. Қобланды Батырда жаңа. Вертолетпен кіретін сияқты дейді. Иә, Қобланды Батыр толып Ақтөбе Вердер сияқты болады ғой атмосфера. Мысалы, Қайрат кезінде конференция лигасының топтық кезеңіне шықты ғой. Мынау Әзербайжанның Қарабахмен ойнадық біз. Амония мен Базельмен ойнадық та. Содан гөрі бұл Астон Вилламен бір стадион жарлай толды сол кезде. Қайрат орталық стадион. Өте суық болды. Мен Амония барамауым себебім қатып қалдым. Мен Қайрат Амония машинасында болдым. Енді дегенмен болмайды деп сиям деп. Сендер барында бойдақсыңдар ғой. Бардық Қайрат Амонияға. Иә, Астон Вилла кезінде бір кереметтей той болады деген ойдамыз, бірақ енді бұл жерде де жаңа сенім ғой. Топтық кезеңге өтсе, жаңа еврокубоктық күзді көрсек, неше түрлі мықты командалар келе ме? Бұрын мысалы Манчестер Юнайтед келіп кетті ғой. 2,5-3 составымен болсын. Тарихта ертең бір 30 жылдан кейін ашықпаса, о, Қазақстан клубы ағылшын клубымен ойнап отқан екен 2-1 деп ше. Сол сияқты кереметтей бір ойын болса деген ой ғой. Астон Вилламен мен қалайым группада кездескен. Өтіп, солай тілейік, солай сұрайық. Астон Вилла болсын, жаңағы Унион Берлині ма, Фиорентинасы ма болсын. Унион Берлин биыл бірақ чемпиондар лигасында. Айтып жатқанмын ғой. Топтық кезеңде кездессек, жалпы Ақтөбенің бұл жерде енді мен білмеймін. Торпедо болсын, Сараево болсын. Сол жаңада да жарақат, немесе бір команданың ішінде бір микроклимат бұзылып қалып. Ол осы айдың соңында болады ойындар. Иә, 27-сі күні ғой, қателеспесем. Әлібек Қасымның да мотивациясы бар ғой, осы ұлттық құрамаға көрсету керек деген, иә. Лайықты екендігін көрсететін, осы Еурокубокта көреміз деп едік, менталитеті. Иә. Сол сияқты, білмеймін, менің ойымша Ақтөбе ертең Босния және Герцеговинада ойнайтын Сараево болсын, Грузияда ойнайтын Торпедо Кутаиси болсын. Қобланды Батырға келгенде шошып кетеді, қорқып кетеді. Қобланды Батыр. Эфирге келдік па, не болды? Шошиды, Қобланды Батыр. Соның өзін бір әсер қылып қабылдайық. Сосын Ақтөбенің жанкүйерлері бір өтініш ұрып тастамаңдаршы. Қонақ қой бірге келгенде. Иә. Кезінде анау кімнің легияның жанкүйерлерін ұрып тастап,
Лиганың кеме естігем, банктың ішіне жаңа кіргізіп қойып, олар. Е, Лиганың өздері де өзінше жауап, не? Енді поляктар келіп, мүмкін не? Е. Шаңыраққа қарау керек деген де сөз бар ғой, негізі. Ақ Лигаға барғанда бәріміз кішкене тыныш жүреміз. Е, ол иә, ол рас. Бұл жерден де Ақтөбе есеп примерно қалай болады деп ойлайсың? Енді екінші раундта ма бірден кіммен ойнайды екен ол? А. Торпедо Кутаиси деп алайық. Әлімжанның айтқан. А, сен Сараева дедің ба? Мен Кутаиси дедім. Мен үшінші раундқа өтеді сен отырмын. Осы тобылға қарағанда бұл Ақтөбеде өйткені, ну, үшінші раундта келе жатыр Ақтөбе. Енді Атриф қатты түсіп кеткен, Ордабасы мен Астана алға кетіп қалды. Бірақ дегенмен де Ақтөбе сеніп отырмын. Карпович бір нәрсе ойлап тауып. Сен мені сұрамай қой, мен де сен бәрін айтып отыр, сен оны. Ал неге, отамай қалса Карповичті алып тастай ма, қалай ойлайсың? Алып тастайды, өзі бай тұр ғой. Себебі иә, өзі бүйтіп на волоске дейді ғой, орысша айтқан кезде. Жіп келініп, бүйтіп араның ұшымен келе жатыр. Көп жаңа жанкүйерлер де шығарып алып, көріп жатырмыз ғой, неше түрлі видеолар жаңа айтып жатқанын. Өтеді деген және өз орнын сақтап қалады деген сеніммен қарайық. Еурокубокта Ақтөбе сағынып қалыпты. Сағынып қалды және Ақтөбенің жанкүйерлері, жалпы клуб болсын, әбден лайықты Еврокубокты көзкөруге, Еврокубоктың қайтадан жаңағы Лига конференциясының болсын, гимнінің қобыланды батырды бір шырқатуға. Мен ойлаймын, Ақтөбе жанкүйерлері әбден лайықты дегендей, оны шырқап тыңдауға дегендей. Ордабасы өтейік тұр? Иә, сол Ордабасы өтейік. Қызық. Ең қызықты жалпы осы біздің алдағы біз білетін қарсыластардың ішіндегі ең қызықты ойын Ордабасы Легия Варшава. Сол туралы не айтамыз? Ей, білмеймін, Ақтөбеден жанкүйерлер шақырып та Легияны ұрғызып. Шымкенттің жігіттері де қайтпайтын сияқты. Екі жақтан да қосылып. Қосылып, қайтадан баяғына еске түсіріп па? Ордабасы Легия. Рахмет деп қайтпам ба? Ордабасын білеміз. Қажымұқан. Айдан Польша, иә? Қажымұқан Мұңайтпас атындағы стадионда қазір жанкүйерлер өте сондай кереметтей толық. Әрбір матчқа 10 мың, 11 мыңнан адам кем жиналмайды. Кеше, айтсай, Астана ойында, полуфиналдың екінші ойында, жартылай финалдың 30 мыңдай адам келген. Ну, стадионда 20 адам жиналды. 25 мың адам. Сиясын 20 мың ғой. Көбісі ана жүретін жерлерге жаңа картон төсеп отырып көрді деген ақпараттар бар. Енді ол заңсыз ғой, білесіздер ғой. Негізі заңсыз, бірақ енді 30 мың деп айта бермеңдер, ойыпа естіп қойса да. Бірақ енді Легия ойынында жанкүйерлер стадион лық толады деген мен сенімдемін. Әлбетте, қазірдің өзінде отыр ғой. Иә, қазірдің өзінде уже отыр. Үш адам отыр, мына жақта барамыз ғой деп. Иә. Иә. Осы ойын туралы қалай болады? Енді бұл жерде иә. Жаңа сенің айтқан ойынға келсек болады. Динамо Загребте әлі маусым басталмаған, әлі предсезон өтпеген, футболистердің формасы онша емес дегенге, енді бұл жерде поляктарға келеді. Польшада да сол. Енді Легиядан бөлек Ордабасыға тоқталсақ, ол бұрынғы Ордабасы емес бұл. Иә. Бір екі үш рет ойнады осы Еурокубоктарда. Ол кезде енді ешқайсы ұстамады. Сол чемпионатта екінші, үшінші немесе кубокты ұтып қатысқан болатын еді, сол Русенбург пен. Иә. Оны еске түсірме. Оны еске түсірме. Ең танымал. Мен орталық стадионда болғанмын, мен күйіп қайтқанмын сол матчта. 10 жыл бұрын. Норвегия. Жанкүйерлер алаңға лақтырып, жаңағы. Енді неше? Ұрып болешіктер. Неше? 89 минутта ма? Иә, пенальтиді қайтадан тепкізіп, судья біраз шірткені бар еді ғой. Ол Ордабасы емес. Ол кезде Бексұлта бір сөзін бөлейінші. 2012-2013 жылы Ордабасы Русенбургтан ұшып кетті ғой. Одан кейін жылда Шымкенттің жанкүйерлері биылғы Ордабасы ол Ордабасы емес деп. Жоқ. Бірақ жылда екінші раундтан арасамай келе тұрамыз. Мен айтқан жоқпын ғой өйтіп бірге. Мен айтпадым ғой. Ойыңды тыңдайық енді. Сол баяғы Ордабасы еді ғой. Үшінші, төртінші орында жүретін. Ол кезде Астана мен Қайрат қана таласатын еді. Ал бұл жолы Қайраттың орнын ол Ордабасы болып чемпиондыққа таласты деген енді басқа деңгей ғой бәрібір де ше. Екі команда бөлек болып тұр, екеуі деңгейлес. Мысалы Астана мына жақта Динамо Тбилисиді өтеді деп тұрып, мына жақта Ордабасы Легияны өтемей қалады деген сәл қиындық болып тұр. Бәрі де польшалық команда, Польшадан атақты. Талай рет өтемей қалдық, мойындауымыз керек. Көп түсіп қала береміз қайта-қайта. Бірақ дегенмен де жалпы сенім, жалпы Ордабасы қазір бабында, оны финалға да өтті, кубоктық ойындарынан көрдік. Мысалы Астана екінші құраммен болса да Вароговский ойнады деген сияқты ше, бәрі де тест жасады. Бірақ дегенмен де финалға өтті, чемпиондыққа талас, құрамы топ. Ондай құрам есімде жоқ Ордабасыда қашан болғанын ше.
легионерлер де, өз Қазақстан ұлттық құрамасының ойыншылары да барлығы мықты баланспен әдемі келе жатыр. Бұл команда негізі Ордабасы Қазақстан чемпионатын Қазақстан чемпионатында жеңбеген команда ғой, былай қарап тұрсақ. Мүлдем жеңбеген команда. Қазақстанда қазір сондай мүмкіндік болып тұр. Мына жерде конференция лигасы болып тұр. Жалпы бүйтіп тоғысып тұрау деймін сәттер. Осы сәт сияқты планеталар бүйтіп бір-біріне то самое время, то самое место деп тұрсың. Парапланет. Парапланет болып. Е, бұл жерде келсем, мен мысалы қазір енді қазіргі осы таңда айтатын болсақ, түсірілім болып жатқан уақыт алатын болсақ, Ордабасы қазір бірінші кешкі сағат 11:36-та деп бәрін айтып берді. Жоқ, Алматыда түсіріп жатыр. Алматыда түсіріп жатыр. Адрес бикс кешігіп келді, бәрін айтты. Ордабасы бірінші орынға шықты. 9:75 4:0 есебімен өтті. Бұл жерден қарасақ, составта енді ротация болды. Көп негізгі құраманың ойыншылары запаста отырды, жаңа есеп жасап алғаннан кейін асқа тағы бергендерді алып тастады дегендей, бұл жерде келсем, состав өте әдемі. Одан қоса Артем Бесединді алдық. Яғни, ой, Беседин деген. Иә. Әңгімеге жақсы ол. Беседаға отырып айтатын дейсің ғой. Негізгі шоу эксперт қайда жақ қалатын бар бірақ. Әңгіме айтып, ішіп отырып. Да? Көрвесін көрген жақсыңдар ма? Жоқ, ондай видео көрдік. Таза футбол туралы көрген екенбіз. Жаңағы жақсы шабуылдаушы деп және де Думан Нәрділдаевты алды. Мен Беседин Еуроға қатысқан шабуылшы, бірақ сол Еурода Швецияға қарсы ойында ауыр жарақат алды 2021-де. Еуро 2021-де ше. Ауыр жарақат алып, бағы ашыламай жүрген ойыншы, мүмкін андай таза киноның сценарийі болып тұр ғой. Андай ішіп кетіп, сондай болып кетеді, андай травма алып, болып мен карьераны аяқтаймын, бір андай онша емес клубқа ойнап жүріп, мынақта Сиднев келіп қалды мен. Сиднев Ордабасы деп ше. Қазақстан. Ты знаешь, я завязал деп. Ажып квартирасына кетіп. Әлімжанның ойын тыңдайық енді. Иә. Футбол жаққа келейік. Ой, Ордабасын жек көріп кеткен ғой мен кезінде. Неге? Кәдімгідей анау болады ғой. Жақсы көріп тұрып жек көруші. Бір адамды сен жақсы көресің да, бірақ ол сені. Иә. Жоқ, ондай емес. Жаңбыр жауған кезде бүйтіп отырып қойды. Иә, ненавижу, но люблю дейтінші. Біреу жақсы көресің, бірақ ол саған қарамайды дейтінде. Басқа бір сенен де түр жаман адаммен жүріп кетеді, нервна дейді. Сол сияқты Ордабасы деген 2012-2013 жылы жүрегін бір жаралады Русенборгпен. Одан кейін не болды? Бейтар Иерусалим, Чукарички, Млады Болеслав, Торпедо Кутаиси. Немде бәле командалар Торпедо өтті бірақ. Болмайтын бе, болды ғой мынау широкий бірек, өту керек деген кезде адам күйдіретті. Ары кетсе екінші раундтан 2016-2017 жылы ұшып кете береді. Ол биыл міне, білмеймін Бексалтан не, мен жылда үміттенетін. Биыл болды, жиналайық жігіттерді. Соңғы рет Владай Болеславтан ұшып кеткен кезде мен айттым, болды, Ордабасы қып жүрегінді ауыртпай қойыншы. Өзімен өз жүре берсін, оған қоса Бахтияр Байсейітовтің темасы бар, оған қоса көп деген футболдан тыс жағындағы организациясы бытшып, ақша жиу, стадион, газет сатып алып, астына төсеп отырасың ғой, масқара емес па? Сонда мен түсінбеймін, краска қымбат па Қазақстанда? 20 мың орындық па, неше орындық бар? Иә, 25. Дейді. Мен Ордабасы маған хабарласшы, краска сатып беремін деп айту үшін жұмыс істеп жүрмін да мен ше. Жоқ, рас қой, бір кішкене байып кетсе. Матчтың алдында 2 сағат алдын сүртіп шығу керек қой, хотя бы. Хотя бы, иә. Білмеймін ғой, сол анау просто болады да сондай клубтар. Ақтөбе бар, жанкүйерлер бар да. Ақтөбенің басшылығы, Ақтөбе жанкүйерлері бір-біріне лайық емес сияқты болып тұрады. Кейде керісінше, Астананың басшылығы бар, барлығын жақсы деп мынау неде Еурокубокта жанкүйерлері оған лайық емес деген сияқты. Сондай да бір кем дүние да мына жақта. Адам күйдіреді. Сол сияқты Ордабасы болып мен енді жанкүйер болмаймын. Құрса ұша берсеш, бір клубты жібере салайыншы Қазақстаннан деп жүрегіммен бүйтіп тастап, сонымен өзім өмірім жайлы болып келе жатқан кезде Ордабасы үміт сыйлайды ғой. Ал Бахтияр Байсейіт кетейік дейікші, ол қиясамай келеді дегенде. Бахтияр жаңа әкіммен бірге. Мен саған айтайыншы, біз енді көбіне футбол айтуға тырысамыз ғой, бірақ сен ойлашы, Бахтияр Байсейітов деген кісі, мысалы басқа бір Ордабасының басшылығы миллиардтаған ақша жымқырғанда, бірақ ешкім оған жауап тартпайды ғой. Мақұл жымқырған, окей, неге жауап тартпайды? Қалай сонда? Жібере саламыз ба? Окей, да. Тараз айтпай ақ қояйын мен неғып отырып деп қояйын. Енді үндемей отыра берейін. Ондай енді білмеймін, бұл да бір тарих шығар, бұл да бір. Мен сен мынау Apple Watch-ыңды ұрлап алып кетейін да, келесі жүре берейін бе? Киіп ал. Отырып бит. Бірақ Түркиядан. Қазақстанда емес. Енді ондай жағдайлар болады енді ол. Біз оны шешпейміз, біз бұл жерде. Иә, футбол айтайық деп. Иә, футбол айтайық. Енді сондай Ордабасыға бір күн шықты деген сияқты әңгіме ғой. Жанкүйерлер де хоп жинала қалды. Қолдау бар, команданың ойыны жүріп жатыр.
енді Еурокубқа келген кезде Ордабасы көрсетсін деген кезде Ордабасының бір-екі адамдары мен жанкүйерлері биыл бізде мақсат чемпиондық деген әңгіме айтып жатыр да. Сонда не мен мүмкін футболды кәсіпқой деңгейде ойнамағаннан кейін түсінбейтін шығармын, бірақ басқа елдер қараймын да мен. Басқа елдер турлары көп та біріншіден. Екі кубогы болады деген сияқты. Екі кубогы болады. Басынан бастап аяғына дейін Еурокубокқа қатысады. Окей да онда, значит, бар да ол. А біздікілер келген кезде чемпиондыққа таласамыз деп сонда конференция лигасынан бас тартайын деп тұрды қазірдің өзінде. Бірінші десіп тұрмын. Бірінші десіп тұрмын шыны керек. Бұл жанкүйерлердің несі ме, немесе сол клубтың структурасының? Клубтағы бір-екі адам деп айтып қойсам бір ана видеода бапкер шығар деп ойлап қалсам, сөйтсе клубта не ме, пол тазалайтын кісі ме екен десем, газон қырқаны қысқартады деген. Бірақ бұл бар тема ғой, енді мен бар ғой жалпы деп ойлаймын, мен Ордабасы Астана тұрған кезде Ордабасы енді Астананың бай фарм клубы ғой енді шыны керек. Қалай сонда спокойно айта беремін шыны керек деп тұрып еші. Мен жоқ, мен айта беремін ғой. Жалпы жоқ, былай қарасаң масқара нәрсе ғой. Зенит пен Сочи сияқты ғой шамамен енді. Ладно, Боруссия мен Бавария дей салайық та онда осы анық. Жоқ, ондай емес. Неге Боруссияның? Боруссия чемпион болды бір рет. Ордабасы вообще чемпион болған жоқ. Фарм клуб деген жалпы андай ойыншылар дайындап береді. Жоқ, ондай емес, ондай емес. Жоқ, академия ғой сен. Академия. Фарм клуб деген Ливерпуль мен Саутгемптон айтып отырсың ғой сен. Сондай ғой. Ондай болмайды. Астана мен мысалы чемпиондыққа екеуі тас кеткен кезде Ордабасы тұрады да, ұтыла салады. Бере салады. А, сол жағынан фарм клуб айтасың. Мен ойыншылар не жағынан? Бәсе, Боруссияның ондай бар. Ашық мен айтып отырсың. Енді осы жылда болды ғой, естеріңде болса, Астана Ордабасы ойында там екінші құрам шығарып қойып, Ордабасы сұрылды ғой. Астана арена бар. Енді ол сәл сенің кінемеймін шыны керек. Өйткені конференция лигасы. Бұл жерде енді андай ғой, мүмкін жаңағы жанкүйерлерді айтып жатқан шығар, екіге мен басын ұстаған соға кетеді деген деп ше, бірақ абай не деген? Екіге қойдым. Сен осы абай не деген деп мені өмір қадайсың. Ты абай читал? Нет. Что сказано в первом слове, деймін? Не деген абай? Не деген абай? Екі кеме құйрығын ұста жетсе бұйрығын деген. Сол бұйрық жетпей жатыр. Абай атамыз өте дұрыс айтпақшы, жалпы бұл жерде бізге мынау жетеді деп ертең кім біледі чемпионстваның тағдыры қалай болып кететінін мысалы да сол сияқты. Бірақ мен жаңа оқжетпеске қарсы ойында көрген кезде ротация болды, яғни оған легияға дейін де қателеспесем Ордабасыда екі ойын бар. Әлеге оқжетпесі де айтайыншы, Ордабасы осы айдың соңында ойнайды ғой енді. Жоқ, 27-сінде оған дейін сол легияға дейін тағы екі ойын бар чемпионатта бізде. Ордабасы оқжетпес дегенше ол да бір қызық ойын ғой мысалы. Оқжетпес Көкшетаудың командасы, Шымкенттің Ордабасы екеуі Шымкенттен Астанаға ұшады да ойын ойнайды да қайтып Шымкентке қайтып келеді, біреуі бірақ Көкшетаудан. Иә, ол да бар енді. Ол енді осыдан кейін сұрамаңдаршы, не үшін қазақ футболын көп айтпайсыңдар деп. Инфраструктура. Айтамын, жылап кете беремін аяқ жағында. Инфраструктура сол жағының барлығының әлсіздігі ғой. Көкшетауда дайын емес стадионның. Көкшетаудың несінде жастар құрамасында ойнайтын жігітпен сөйлесіп жатырмын да. Ол айтады, осында енді масқара болып жатыр. Мынау оқжетпес командасы Шымкентте, базасы Шымкентте, бірақ ойындарын Астанада өткізеді де, Астанадан қайтып келіп жүр, масқара болып жатыр. Дейтін енді мен айтамын, мә масқара ғой мынау деп. Сөйтіп айтады, өткенде біз ана Петропавлда тұрады, Петропавлда не істеп жүрсіңдер десем, молодежка с Петропавлда ойнайды ғой. Шымкентке расход, молодежка с Петропавлда, основасы Шымкентте, ойнайды Астанада, бірақ өзі Көкшетаудың командасы. Енді орысша айтқанда реалий казахского футбола ғой. Орысша айтқанда нафиг нужен такой ужин ба? Иә, ол да бар. Бірақ енді жаңағы польшалық бұқаралық ақпараттарға келетін болсақ, олар жаңағы біздің Астанаға сияқты эксперттер сияқты емес, керісінше Ордабасыдан қорқуда. Қойшы, мен оқыдым. Анау ағыс ұшу погодасы сондай ма, или қорқу? Біз жаңағы 4,5 км туда, 4,5 км обратно, күн ыстық. Ордабасы қазір жаңағы, енді бір статья оқыдым. Великий Астанаға тойтарыс беріп келе жатқан команда деп. Яғни чемпионстваға солай жазды енді. Поляк тілінен великий деген қалай аударылады екен? Білмеймін мен, жаңағы курва деп аударылады сондай. Да? Иә. Ана айта бер, келесі. Сол бір статьяны оқыдым, статьяны бірақ орысша тілінде оқыдым. Сол жерде солай жазыпты да. Бұл да енді бір біздің енді великий Астана деген енді Қазақстанның несімен ғой енді. Әлі оқатынмен польшалықтар бірдеңкені сезіп жатқан сияқты. Ордабасы оңай шағылатын жаңағы емес екенін. Енді легия кезінде Астанада ұшып кеткен ғой.
бірден өл отып, үште бір ұтылды ма, бір нәрсе болды ма? Ақтөбеде қиналып қалды. Содан кішкене Ордабасыда бір сескеніп отырған шығар. Бірақ мына Ордабасы биыл үстіп жүріп бірінші раундта ұшып кетсе мен... Екінші. Екінші раунд, иә. Ұшып кетемін мен ұшып кетсе. Құрметті Ордабасы футбол клубының ойыншылары. Бір адамның тағдыры. Егер бір адамның тағдыры құртылып кетпесін десеңіздер, осындай кереметтей қазақ футболындағы спорт комментаторы ішіп, иә, тағдырдың тауқыметін көрмесін десеңіздер, өтініш сіздерден. Леген өтсе болды ғой. Өз повод іздеп жүрмін мен десең. Леген өтулеріңізді сұраймыз. Ордабасы лигадан ұшып кетсе, ішем. Қазақстан Қазақстан пайда Ордабасы жеңілген Қазақстан Еуропа чемпионатын ұтпаса ішіп кетемін деп жүрдім мен бүгін. Бұл өзінде жақсы-жақсы себептер тауып алған деймін. Сен андай Асхат Тағыберген школ соқпаса деген деген күтпеймін. Бірінші ойында Шымкентте школ соқпаса деген. 30 минутта. Не, 30 минутта алға шығады. Ойынға келейік қайтадан. Иә, Бексұлтан айтты. Ойынды аяқтайық қайта. Иә, сол ойларың. Мен айттым ойымды. Жалпы Ордабасы барлық күшті конференция лигасы салады сияқты менің ойымша. Ол қате ақпар еді сіздің оқығаныңыз. Чемпиондыққа саламын деген. Енді мен оқыған ресми ақпар емес қой, иә? Енді қате ақпар менің ойымша. Әрине, өйткені ақша ғой бұл мәселе. Конференция лигасында да зор ақша. Бірақ сен Еурокубокта өткен сайын шығының да көбейеді ғой. Ордабасы өтетініне сенемін, тілеймін және жанкүйер боламын. Мүмкіндігімше стадионға баруға тырысамын. Бірақ мен сол күні туған күніммен. Сондықтан білмеймін, отбасымен болу маған маңыздырақ шығар. Бірақ сонда да теледидар қосылып тұрып, жолда сол 26-27-ге түсіп қалады ғой. Кезінде Астана Селтикті де сөйтіп. Туған күнде тілеп отырасың есесіне. Сен айтшы, жаңа, себебі қазақ футбол басқасында жүрсің. Менің ойым енді бұл жерде оңай болмайды. Жаңағы Тбилиси сияқты біз оңай өтеміз деп отырсақ, Легия Варшава білеміз, атышулы Польшаның командасы қанша чемпионы дегендей. Бірақ қазіргі әл-ауқаты, соңғы шын бетсе ме, Легияның ойын көрмеппін соңғы бір 2 жылдай. Былай ол, былай ойнаватыр құрамасы дегендей. Топтық кезеңдерде ойнайды. Иә, бірақ бұл жерде фактор біздің бірінші ойында көп дүние жасап алу керек. Яғни Шымкентте. Иә. Ойын кешкі сағат 9-да болса да Шымкентте білеміз, жаңа ыстық болсын, не болсын, және сол факторлар ғой айтылатын. Шу болсын, ыстық болсын, олардың сезонға әлі толықтай кірмегені болсын, бірақ оларға сеніп алмай ол үш факторға біз осы қазақ футболда бір андай шаққа жеткен сияқты да өз ойынымызбен. Бізге бәрібір сен ыстық па, ыстық емес па, сен 4,5 мың километр шығып келдің бе, ол конкретно сенің проблемаң. Бізде шығамыз 4,5 мың километр. Бізде бар ойнап берілеміз дегенде сол сияқты. Қазіргі жалпы қазақ футболында мен қарайтыным айтып отырмын ғой жаңа старая школа деп. Біздің қазіргі өсіп келе жатқан жас буында қорқыныш жоқ. Бізде қалай допталады, аяқ дірілдеп алға тебетін бұрын. Ар жақта өздерің бірдеңе істеп алыңдар. Ана жақта Астапинга бүйтіп тосады да бұрыламай қалады. Иә. Қазір доп алып жүре алады біздің жігіттер. Пас бар. Ол да бір Еуропа футболын көріп соның жаңа не қылатқан әсері шығар. Бұл жерде басы қорқпай. Леге болса, болса болып не болыпты? Бізде Ордабасымыз. Бізде Қазақстанның типа намысы бар дегенде ше. Сол сияқты ойнап, доп домалақ, алаң бірдей. Иә, мүмкін алаңның качествосы сәл нашарлау шығар, бірақ бұл футбол. Доптың да желі аздау шығар енді деп қойсам. Иә, сол сияқты менің ойым сол басында айтқандай сенеміз, бірақ енді барлығына осы алған 4 ойында айтып отырмын ғой, Ордабасыға өте қиын болады. Өткен жыл есіме түсіп кетті сенді. Қайсысы? Тек Қызылжарға ғана сенбеп едік қой. Қызылжар, ой, Қызылжар осектен ұтылады, ей, мақұл енді. Бірақ ажақта біздің тобымыз бар ғой деп, сондай қайрат ше деп, Астана ше деп, бәрі пазар болып деп. Менің ойым солай. Аяқ жағын әнмен аяқтайық. Аяқ жағын аяқтамай тұрып, енді жалпы бір сұрақ қойып жіберейін. Төрт клуб. Төрт клуб. Топтық кезеңге қанша жетеді? Минимум біреуі жетеді, Құдай қаласа. Ол? Астана. Астана бұл жақта конференция лигасына сеніп отқан жоқпын шыны керек. Топтық деп ше, топтық. Өйткені үш қарсылас өту деген қиын. Сол үшін Астана бірінші раундта Тбилисиден өтеді, келесінде енді көреміз. Көреміз, иә, қалай болады. Астана кем дегенде конференция лигасы, иә. Менің ойым Астана егер де тобыл Легияны өтсе, ой, Ордабасы Легияны өтсе, мүмкін. Айта алмаймыз енді. Сендер қиын сұрақ қойып отырсың, сен қарсылас білмейміз ғой. Иә. Жалпы енді қазірге деп жатқанымыз. Ордабасы Фиорентина өтеміз ба? Кім біледі? Какой ринг келді? Конференция лигасының финалында.
Не енмен аяқтайық. Орда басы оңтүстік ма? Білмейсіңдер ғой сендер. Білмейміз ғой. Тарихы орталай тараған жаттасаңдаршы. Орда шықты. Орда басы деген ғана жерін білемін мен дұрыс. Қарсыластар абайла, орда шықты алаңға берілмейміз жан барда. Орда басы. Олай болса Ақтөбенің жанкүйерлері қазір ренжиді бізге. Неге айтпаң? Бұл Ақтөбе, бұл Ақтөбе деген өлеңдер. Оны білмей деген сөз ше. Сен қаласаң, жаным пида болсын саған дегенде, бұл жерде кішігім қырау. Астананың кім? Астана. Астанам жасай берсін. Эй, эй, эй дегенде білемін мен. Наша поле, наша победа. Кім? Қайрат па екенін айтатыны бар ғой. Иә, кім мен Ерке болады? Рэпер. Иә. Жоқ. А тобыл-тобылды білеміз бе? Ақыр шеуін айтып шықтық бүрін. Қостанайлық жанкүйерлер. Ренжімеңіздер. Солай болып қалды. Астана менің мақтанышым дейтін бар ғой. Астана қасқала менің мақтанышым. Ана өлеңде бар. Қортындылайық. Әндерімізді айтып болдық. Жалпы не болса да біздің футбол клубтарымызға тек қана сәттілік тілейміз. Барынша жанкүйер боламыз. Бұйытып жатса сол матчтардан алдағы уақытта влог болады. Сен жауап бермедің ғой. Қай клубтар? А, мен ба? Айттым ғой. Аяқ орда басы. Астана дедім. Егер де орда басы легияны өтсе, иә, содан кейін қап кеткен ғой. Орда басы шат топтық кезеңге қалай болса. Осы екеуі деді. Екі команда топтық кезеңде ойнауы мүмкін ба? Деген ойда. Жақсы, жақсы. Бұйырсын. Бұйырсын. Ойда аяқтайтын болсақ, алдағы уақытта влогтар болады. Паримач Қазақстан YouTube каналында. Оны міндетті түрде көріңіздер, қолдаңыздар. Жалпы барлықтарыңызды қайтадан шақырамыз. Қазақ футбол клубтарының қазақ футболына сенуге, көруге, барынша жанкүйер болуға сіздермен бүгінгі подкастта болған Әлімжан Асқар, Бексұлтан Кеулімқос және Паримач Қазақстан YouTube каналының жүргізушісі Әлімжан Тасболатұлы. Кереметтей біздің аға буын комментаторымыз бар, Амангелді Сейітханов ағамыз. Сол кісінің сөзімен аяқтасақ, жеңісті күндерде жүздескенше қазақ клубтарына сенейік, қазақ клубтары тек қана алға. Сәттілік. Екі Әлімжан бір Бекс подкаст аяқталды. Иә. Достар, ұлттық құрамамыздың көрсеткішіне жеңіп алу үшін шарттарымыз әдеттегідей. Каналымызға жазылыңдар, лайк басыңдар және комментарий жазыңдар. Мейлінше көп комментарий жазған адамның осы көрсеткішіне жеңуге мүмкіншілігі көбейеді. Сәттілік, достар!